құлағымызды бастайық. Ал бастамас бұрын бірінші рет түгендей малайды. Старыста, қатын сабақта кім бар, кім жоқ? Бүгін екісті талшын жоғы. Жақсы. Ал олай болса, үйде берілген тапсырмаларды еске түсірейік. Бізде өткен сабақта қандай тақырып өтті? Үйде қандай тапсырма берді? Адам денесіндегі қан мен сұйықтарды жасанды тазарту, иә? Жалпы диализ туралы және оның қандай түрлері бар, сол туралы өткен болатынбыз, иә? Енді сол сабақты қазір еске түсіріп алайық. Мен бір тест дайындап келгем, сіздерге сол тестті бастайық, иә? Мен тестті шығарып отырам, мына жақта жауаптарын айтып отырамыз. Ағзада қанды үздіксіз тазартатын мүше? Бүйрек. Белгілейміз, дұрыс екен, иә? Келесі сұрақ. Гемодиализ сөзінің аудармасы. Қан, диализ, ыдырау және бөліну деген мағынаны білдіреді. Дұрыс екен. Келесі сұрағымыз. Адам денесінде қанша литр қан болады? 3 емес, 5 литр болады, иә? 5 литр қан. Дұрыс. Ал келесі, диализде қолданылатын неше негізгі әдістер бар? Екі негізгі әдіс болады. Екі әдіс. Дұрыс екен. Келесі сұрағымыз. Құрсақ қуысын катетер арқылы шайу әдісі. Үшперделік. Яғни ол бізде перитониалдық диализ. Дұрыс. Келесі сұрағымыз. Жасанды бүйрек аппаратымен қан плазмасын сүзу әдісі. Гемодиализ. Біріншісі, иә? Дұрыс болды ма? Дұрыс екен. Ал енді жауабымыз 59 секундта алтауына жауап берді, иә? Жақсы. Осы диализдің екі түрін бар дедік, иә? Жаңа перитониалдық диализ және гемодиализ. Енді осы туралы кішкене қысқаша айтып кетсем, өткенде сіздердің өздеріңіздің дайындаған плакаттарыңыз. Енді осы бойынша перитониалдық диализден гемодиализдің айырмашылығы неде? Бірінші, перитониалдық диализ кім айтады? Кім? Келе ғой, Фатима. Тез тез қысқа да нұсқа айтасыз, иә? Жалпы диализдің екі түрі бар екен, соның ішінде перитониалдық диализ деп қалай кететін болсақ, адамның құрсақ қуысына пластикалық катетер енгізіледі. Сол катетер арқылы глюкоза ретінде тұздар және пайдалы заттар осы катетер арқылы ішке барады екен. Сосын қанмен араласып артық заттар осы катетер арқылы мына жерге шығып кетеді екен. Жалпы бұл әдісті күніне 4-5 рет 20-30 минут уақыт алатын әдіс болып табылады және ота жүргізу арқылы жасалады, күрделі процесс болып табылады. Жақсы, яғни бұл жерде ортамен жасалынады, иә? Жақсы, отыра ғой. Ал келесі гемодиализ. Гемодиализді кім айтады? Ай айтасың ба? Жоқ, Субинов келе ғой. Гемодиализ. Диализден айырмашылығы бар ма? Үлкен аппараттан диализаторды көре аламыз. Сондықтан бізде стракамен көрсетілгендей ретиномасоф арқылы қан осы диализатор аппаратына құйылды. Ал екіншісінде диализ екіншісінде осы диализатор аппаратына құйылды. Яғни диализатор ретіндісі арқылы қан тазаруда. Осы тазарған қан адам қанына қайтадан жіберіледі. Ал мутты заттар осыдан шығарылған қаннан тазарған мутты заттар сонда және бұл процесс қатты бүйрек ауруларында, жазылмайтын бүйрек ауруларында қолданады және аптасына 4-5 рет қолданады. Ал бір жасаған кезде 4-5 сағат жасалады, үздіксіз жасалып отырады. Тазалау процесіне қарағанда гемодиализ әлдеқайда тиімдірек болып келеді. Яғни ортаға қарағанда гемодиализ аппаратында тиімділік. Жақсы, түсінікті ғой, иә? Жақсы, ары қаратай. Енді балалар, осы тақырыбымыздың бүгін жалғасы, яғни созылмалы бүйрек жетіспеушілігі, диализ және бүйрек трансплантациясы деген тақырыпты өтеміз бүгін. Барлығымыз дәптерімізді ашамыз, бүгінгі күн ретін жазып, тақырыбымызды жазамыз. Созылмалы бүйрек жетіспеушілігі, диализ және бүйрек трансплантациясы. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты созылмалы бүйрек жетіспеушілігін сипаттау,
бүйрек трансплантациясы мен диализдің артықшылықтары мен кемшіліктерін анықтау екен. Ал енді балалар, жалпы бүйрекке байланысты болғандықтан біздің тақырыбымызда ең бірінші жаңа бүйрекке кішкене сипаттама беріп тоқталып кетейік. Бүйрек ол қандай мүше? Ол қай жерімізде орналасқан? Қай жақта? Бел омыртқасының арт жағында орналасқан. Бұршақ тәрізді дейді. Мына жерден көрсетейік, шал бел омыртқасының арт жағында дейді. Азамат көрсете, қай жерде? Міне, мына екі жақта орналасқан. Аха, қоңырқай түсті, мына арт жақта бел омыртқасының арт жағында тұр, иә? Жақсы. Яғни, бұл бүйрекке жалпы сыртқы құрылысына қарайтын болсақ, алдыларыңызда макеттер тұр, алып көріңіздер, ішін ашып көрсеңіздер де болады. Жалпы бүйрек, жаңа айтып жатырмыз, бел омыртқасының екі жағында орналасқан үрме бұршақ тәрізді жұп мүше, иә, оң жақ бүйрек және сол жақ бүйрек. Енді осы бүйректің жалпы салмағы 120 граммнан 200 граммға дейін, орта есеппен 150 грамм деп айтсақ та болады. Жаңа ол адамның салмағына, жасына байланысты, иә. Ал енді оның ұзындығын қарайтын болсақ, ұзындығы 10-12 сантиметрді құрайды екен, ені 5 сантиметрдей болады, иә. Ал қалыңдығы енді бір 3 сантиметрдей болады. Ал енді осы бүйректі ортасынан бөліп қарайтын болсақ, бүйректі сыртқы қабатын көріп отырмыз, иә, мінекей қоңырқай түсті сыртқы қабаты бар. Одан кейін бозғылт түсті ішкі қабаты, яғни ми затынан тұрады. Бүйректің ішіндегі мына қуыс, ол бүйрек астауы деп аталады. Осы бүйректе түзілген несеп түтікшелері арқылы астауға келіп, одан ары қаратай зәрағар бойымен, мінекей мынау зәрағардың бойы, иә, осымен келеді да қуыққа жиналады екен. Ары қаратай зәр шығару өзегі арқылы сыртқа шығарылып отырады. Енді осы қарап отырсақ, бүйрек жалпы жаңағы біздің ағзамыздағы сүзіп отыратын мүшелердің бірі, иә, ол нені сүзеді? Яғни бүйрек бізде жалпы қанға өте бай, жаңа қанмен жақсы қамтамасыз етілген мүше, иә. Ол ағзадағы барлық жаңағы қан әрбір 5 минут сайын осы бүйрек арқылы өтеді екен. Яғни қан ағзаның жасушаларынан, жаңа біздің ұлпаларымыздан әртүрлі зиянды заттарды, токсиндерді осы бүйрекке алып келеді. Бүйректің ішінде ол жаңағы сүзіліп, бүйректегі жаңағы зиянды заттарды тазартады да, қанды қайтадан мына жерде екі тамырды көріп отырмыз, иә, қандай тамыр бұл? Артерия, вена, иә, көк тамыр деп аталады. Иә, артерия мен вена тамырын көріп отырмыз. Яғни бұл тамырлар осы бүйректе жаңа тазартып, ол қанды қайтадан біздің ағзамызға тазартып жіберіп отырады екен. Ал жаңағы уытты заттар, токсиндер, олар не істейді? Сүзіліп жаңағы сыртқа шығады. Иә, несеп арқылы сыртқа шығып кетеді екен, иә. Жақсы. Ал енді жалпы осы бүйректің өз қызметін бір мезетте тоқтатса не болады? Қан тазармай қалады. Уытты заттар денеге тарап. Иә, уытты заттар денеге тарап, жаңағы ағзаны улайды екен, иә. Яғни бүйрек бізде үлкен бір қызмет атқарып отырған мүше. Бүйректің өз қызметін атқара алмауы ол бүйрек қызметінің жетіспеушілігі деп аталады екен. Яғни бұл кезде қан ағзаға түзілетін жаңағы шлактардан тазартылмайды. Иә, сонда созылмалы әртүрлі аурулардың салдарынан жаңағы нефрондар болады, иә, бүйректе, иә, бұл нефрон дегеніміз бүйректің денешігі. Сол нефрондардың өлуінің нәтижесінде несеп қышқылы немесе басқа да жаңағы уытты заттар ағзамызға жайылып көбейіп кетуіне байланысты организм зәрмен уланады екен. Яғни бұл уремия деп аталады. Бұл уремия деп аталады, иә. Енді балалар осыған байланысты менде бір видео бар, сол видеомызды көріп алайық, иә, қазір. Әлемдік статистикада бүйректің созылмалы ауруы өлімге алып келетін 6-шы себеп екені көрсетілген. Жалпы бүйрек дертіне шалдыққандардың саны 850 миллион болса, жыл сайын олардың 2,5 миллионы өмірімен қош айтысады. Қазақстанда да бұл дерттің шырмауына түсіп, шырылдап жүрген жандар жетерлік. Сонымен бүйрек зәр өндіріп, оны несеп жолдары арқылы сыртқа шығарумен айналысатын орган. Ағзадағы зат алмасу кезінде пайда болған сұйықтық пен токсиндерді сүзгіден өткізіп, зәрмен бірге айдап жібереді.
Сол сияқты қанның қышқылын арттырмаудың алдын алатын қышқыл сілтілі тепе-теңдікті де реттеп отырады. Бүйрек артериялық қысымды қалыпты ұстап, гормондарды өндіруге атсалысады. Эритропоэтин секілді бүйрек гормоны жілік майындағы қан жасушаларын бақылап отырады. Онымен қоса, бүйрек Д дәруменін өндіріп, қандағы кальцийдің көрсеткішіне ықпал етуге қауқарлы. Бұл дәрумен сүйек толығын сақтауға көмектесетін минералдандыру әрекетіне өте қажет. Бүйрек күніне 24 сағат артық сұйықтық пен зат алмасудан қалған токсиндерді шығарып отырады. Сау бүйрек тәулігіне қанды 300 рет тазалауға қауқарлы, яғни орташа есеппен 1500 литр қан әр күн сайын бүйрек арқылы өтіп тұрады. Көбіміз ісу, бас ауруы мен шаршаудың өзі дәрігерге көрінудің алғашқы белгілері екенін біле бермейміз. Ағзамыздың сүзгісі болған бүйрекке инфекция, созылмалы дерттер, нашар экологиялық ахуал, дәрілер, тағамдық токсиндер, темекі тарту, алкоголь, салауатты өмір салтын сақтамаудың барлығы да өз әсерін тигізеді. Бүйрек аурулары көбінесе білінбей жүріп пайда болады. Алайда адамдар сол белгілердің несеп жыныс жүйесіне тікелей қатысы барына назар аудара бермейді екен. Бұл әрине өкінішті ақ. Есте сақтаңыз. Бүйрек ауыратын адамдардың 96% уақыт өткізіп алса, жүрек қан тамыр ауруларына шалдығатын болады. Ал енді бүйрек ауруының белгілеріне тоқтала кетсек. Ең алдымен зәрдегі көбік. Зәр қатты қыстап дәрет сындырғанда көбіктің пайда болуы қалыпты жағдай, ал оған қосымша ауруларының қосылуы алаңдауымызға жақсы себеп. Дәрігерлер көбіктің зәрдегі ақуыз мен токсиндердің болмағанынан хабар беретінін айтады. Бұл бүйректің дұрыс жұмыс жасамауын әртүрлі қосындылар мен қан құрамын сүзгіден өткізудегі бұзылыстардан пайда болады. Алқызыл, қызыл және қоңыр зәр. Зәрдің түсі ақ сарыдан бастап қою кәріптас, яғни яндар түсіне дейін түрлене беруі мүмкін. Оның түсін өзгертуге кейбір жеген тағамдарымыз әсер етіп жатады. Мәселен, қызылша, жидек, фасоль мен дәрі-дәрмектер зәрді сарғылт, қоңыр, қызыл, тіпті жасыл көк түске де бояп жібере алады. Ал мұндағы басты мәселе жоғарыдағы тағамдарсыз зәрдің қызыл түске енуі. Мұндай жағдайда жылдамырақ дәрігерге барыңыз. Зәрдің тұнық болмауы. Бұл бүйректегі тастан немесе несеп шығару жүйесіндегі инфекциядан хабар беретін симптом. Тұнықтығын бұзатын тағы бір себеп зәрдің сусыздануы, яғни қоюлануы. Мұндай жайсыздықты байқасаңыз, көбірек су ішуге тырысыңыз. Бірнеше литр сұйықтық зәріңізді қайта мөлдірлік қалпына келтірсе, бәрі дұрыс деген сөз. Егер олай болмаса, міндетті түрде нефролог маманның көмегіне жүгініңіз. Ал балалар, видеоны көрдік, иә? Енді бұл жерден не туралы айтылды видеода? Иә, бүйрек ауруларының себептері туралы айтып жатыр, иә? Яғни бүйректің сыр бере бастауында ең алғаш қандай белгілер басталады екен? Иә, шаршау, әлсіздену адам, иә, жаңағы зәрдің түсінің өзгеруі деп жатыр, жаңағы көбіктенген зәр деп жатыр, және қоңырқай түске дейін тіптен өзгеріп кетеді екен, иә, жаңағы. Сондықтан ең алғашқы жаңағы белгілер байқалған кезде дәрігердің көмегіне жүгіну керек деп жатыр. Кей адамдар болады, жаңағы таңертең тұрған кезде мына көзіміздің асты ісініп тұрады, иә, түнде жиі дәрет сындыратын адамдар болады. Жаңағы жүректің айнып, жаңағы лоқсуы, кейбір адамдарда жаңағы ол неден болады? Жаңағы токсиндердің әсерінен. Ол токсиндер біздің мидың жұмысына да кедергі жасайды екен, егер денеде көбейіп кетсе, иә. Яғни осындай белгілер байқалған кезде бірден дәрігерге көріну керек? Нефролог немесе уролог мамандарына көруіңіз қажет екен. Жақсы, енді осы созылмалы бүйрек жетіспеушілігі деп жатырмыз, иә, жаңағы бүйректі ары қаратай осы белгілер байқалған кезде емделмей жүре берсек, ол ары қаратай созылмалы бүйрек жетіспеушілігіне дейін келеді екен. Яғни созылмалы бүйрек жетіспеушілігін жедел емдеудің жаңа бір әдісі ол бүйрек ауыстыру, бүйрек трансплантациясы, иә, бір сөзбен айтқанда. Трансплантация деген ол не мағынаны білдіреді? Ұлпалар мен мүшелерді ауыстыру, яғни бүйрек трансплантациясы.
дегеніміз реципиенттің жаңа ауру бүйрегін реципиент деп отырғанымыз қабылдаушы адам, иә? Басқа адамның донордың бүйрегімен дейді. Донор дегеніміз беруші адам, иә? Донордың бүйрегімен ауыстыру бүйрек трансплантациясы деп аталады екен. Трансплантациядан кейін енді адамдардың өмір сүру мерзімі бір 10-15 жылға дейін немесе одан да біраз уақытқа дейін ұзартуға мүмкіндік береді. Яғни бұл трансплантация, иә? Енді балалар осы тақырыпты ары қаратай ашу үшін біз тапсырмалар орындап жіберейік. Тапсырманы орындамас бұрын біз енді топтағы санымызға байланысты қазір топтық жұмыс жасасақ. Топқа бөлініп. Топқа бөлінейік, иә, топтық жұмыс жасайық. Біз қазір мына жер арт жақтарыңызда 3 стол дайын тұр. Яғни группаны 3 топқа бөлеміз. Қазір ол топқа бөлуді бізде мына жақта барабанның көмегіне жүгінейік. Неге мына жерде экранға қараймыз? Бізде мына барабанда барлықтарыңыздың аттарыңыз жазылды. Осы барабанды қазір айналдырамын және бізге 3 топқа бөлуін сұраймыз. Айналып жатырмыз. Енді мына жақтан 3 топқа сұрайық, 3 команда. Ал аттарыңызды көріп тұрсыздар ғой, иә? Осы бөлінген бойынша Аружан, Тамирис, Ая деп отыр. Тез-тез орнымыздан тұрып мына жерге 1-ші топ, 2-ші топ, 3-ші топ. Әркім өз тобына барып отырамыз. Кеттік. Бірінші тапсырма бойынша мен сіздерге постер дайындап қойдым. Яғни осы тақырыбымыздан 3 тақырыпқа бөлеміз қазір сіздерге. Бірінші топқа созылмалы бүйрек жетіспеушілігі дегенді. Яғни мына плакатта әдемілеп жазасыздар, созылмалы бүйрек жетіспеушілігі дегеніміз не екен, оның қандай белгілері байқалады. Келесі екінші жолымызға бүйрек трансплантациясы. Бүйрек трансплантациясы ол кімге жасалады? Оның жалпы қандай анықтамалары бар? Ал үшінші топ осы бүйрек трансплантациясына қандай артықшылықтары мен кемшіліктері бар? Трансплантация жасаған жақсы шығар, иә? Адамның өмірін ұзартады. Енді оның бірақ жасаған адамға жер әсері де бар ма? Жоқ шығар. Алдыларыңызда керекті заттардың барлығы бар. Сурет түрінде жасайсыздар ма, класты құрастырасыздар ма, жазасыздар ма, Спасибо.
Бүйрек трансплантациялар. Бізге берілген тапсырма бүйрек трансплантацияларының артықшылықтары мен кемшіліктері. Солардан артықшылығына тоқтала кетсек, донордың бүйрегі өз бүйрегі сияқты қызмет атқарады. Және де өмір сүру еркіндігі болады. Және де диализ шарасы қолданылмайды. Адамның өмірі 2-3 есе ұзарады. Және де өмір сапасы жақсарады. Артықшылықтарына келсек, мысалға айта кетсек, Лейла Чичидзе бір ретте қатты ауырып қалып, қан қысымы көтеріліп, талып қалған болады. Сол кездері ол кісі диализ арқылы 2 жыл бойы диализ арқылы қан тазартып жүрген. Сол кездері Сызғанов атындағы орталыққа барып, операция жасатқан болады. Сол операцияның арқасында бүйрек трансплантациясы операциясы жасалып, қазіргі жағдайы толығымен жақсарды. Яғни артықшылығы, иә? Мысал келтіріп жатыр. Жақсы. Кемшіліктеріне келетін болса, оларда дәрілердің кесірінен салмақтың артуы, ми қантамырларында склероз, өзгерістер, ісік аурулар және бауыр циррозы. Бауыр циррозы тоқтала келетін болса, бауыр паренхимасының фиброзы дәнекі ұлпасымен қайтынсыз
алмасының не сипатталатын бауыр ауруы. Ол гепатит сияқты басталатын, адам әрсіздені тамаққа тәбеті қашып, ауру ұзайған сайын, адам күнінге жүдей бастап, қанарынан түсіп пайда болады. Басында бұл транспортацияға 15-45 жасындағы аралығындағы адамдарға жасау дұрыс деп табылған. Бірақ транспортация жетістіктеріне байланысты бұл көзқарас кеңейді. Дегенмен 25 жастан асқан адамдарға бұны жасау ми қан тамырларында ұйыған қан мөлшерін көбейтуге, миокард инфарктісіне және диабет мөлшерінің көбеюіне әкеліп соқтырады. Осы жағынан мұның кемшіліктерін атауға болады. Жақсы, рахмет, иә, үшінші топқа. Екінші топ, келесі. Екінші топ деді, жүрек трансплантация жайында болған, иә? Трансплантация. Бүйрек трансплантациясы бағын әтшетін трансплантация деген органдарды ауыстыру деген мағынан береді. Яғни бүйректі ауыстыру. Енді бүйрек ауыстыру негізінен осы клиникалық әдістемен бойынша анықталған және де осыдан 15 жыл бұрын бұл әдіс болмаған, бірақ қазір бізде жаңарып дамып келе жатыр. Және де бұл қай жерде қолданады, бұл бізде бүйрек жетіспеушілігінің ең жоғары сатысында тұрған адамдарға емдеудің ең жақсы тәсілі. Бүйрек ауыстыру хирургиялық әдіспен орындалады. 1902 жылы алғаш рет қолға алынды. 1933 жылы алғаш рет мәйіттен қайтыс болған адамның бүйрегін алып басталды. 1924 жылы алғаш рет сәтті ота болды және Қазақстанда 1979 жылы қолданды. Бүйрек трансплантациясына қарсы көрсеткіштер донор лимфоциттері, белсенді асқазан жарасы, созылмалы психоз және де туберкулез болып табылады. Негізінен бүйрек трансплантациядағы донорды тірі адамнан, яғни туысынан немесе мәйіттен алуға болады, егер де рұқсат етілсе. Яғни мына суретті мысалға келтіріп көрсетсек болады. Біріншіде осы реципиент, яғни қабылдаушы адамның бүйректерін, яғни ауру бүйректерін тексеріп алады. Екінші трансплантацияланған осы бүйректі көрсете алады және оны да біз донор деп атаймыз, яғни беруші адамның доноры, осыны біз тексереді. Содан кейін апарып осы вена, артерия, вена артерияға жалғайды екен. Сосын есеп алады да жалғайды. Бұны аса ұқыптылықпен жасау керек, оны тексеріп барып жасайды. Және де бұл көптеген уақыт алады. Бұның жақсы адамға сіңіп кету үшін, яғни адам денесі қабылдау үшін оған дәрі дәрмектерді жазып береді. Кейбір адамға біраз уақыт қажет, кейбір адамға бірден қабылдауға байланысты. Ең жақсысы бүйректі трансплантациялаудағы басты себеп адамға 46 грамм нәруызы бар тамақты дейді, яғни калий мен натрий мөлшерін шектейді. Негізі бүйрек трансплантациялау басқа оталарға қарағанда хирург шеберлігіне үлкен талап қояды және жауапкершілікті бірден бір талап ететін. Жақсы, өте жақсы. Келесі. Бірінші топқа кіреміз. Бірінші топ созылмалы бүйрек жетіспеушілігі жайында сөйлейді. Кеп еткен тақырып созылмалы бүйрек жетіспеушілігі. Созылмалы бүйректің жетіспеушілігі дегеніміз үш ай немесе одан да көп айда байқалатын бүйректің қайтымсыз синдромы болып табылады. Созылмалы бүйректің жетіспеушілігінің негізгі белгілері ол бір немесе екінші қант диабеті, безгек және буындардың ұстамалы ауруы және де созылмалы питометрик болып табылады. Бұл ауру басында байқалмайды, тек 80-90 пайыз нефронды жоғалтқан кезде ғана біріне бастайды. Оның негізгі белгілерінің бірі әсіре, шаршау және қанның ұйғыштығы, мұрнынан және асқазан ішек жолдарынан қанның кетуі ол ең маңызды белгілерінің бірі болып табылады. Және созылмалы бүйрек жетіспеушілігінің тағы бір себебі ол бауырдың зақымдануы болып табылады. Жақсы. Үш топта қорғап болдық, топ басшылары жаңағы бағалауды ұмытпаңыз, иә? Ал енді олай болса келесі тапсырмамыз. Екінші тапсырмамыз. Енді балалар, екінші тапсырмада бізге пазлдарды құрастыру. Менің қолымда не көріп тұрсыз? Пирамида. Пирамида, үш бұрыш, үш бұрыш,
яғни осы ана пирамиданы мен қаралғызына бірінші дүрістерді көріп тұрдым, шығыштардан тұратын. Ол шығыштың арғасында жазулар тұр. Енді ол жазуларды, мына жерде осы шығыштардың барлығын мынадай көріп тұрдым. Енді осы шығыштың қаралғызына бір жақ қабырғасында жалпы сіздің осы негізгі тақырыпқа байланысты сіздің түсініктеріңіз жасалған бұл қазір. Яғни бір жақ қабырғасында термин сөздің аталып тұр, екінші шығыштың қабырғасынан сіздер осы термин сөздің анықтамасын тауып бір біріне ұштастыруларыңызға қажет. Біздің биология пәні термин сөздерге өте бай. Сондықтан сіздер тек қана ол термин сөздерді біліп қана қоймай оның анықтамасын жалпыға білулеріңіз керек. Соған аймай жасадым. Мінекені бірінші қызыл топқа беремін, екінші Бірінші қойып аламыз, бірінші орналасқан қойып аламыз, одан кейін бар. Бірінші бітірген топ шығып, мына жерде сізге айтып береді қалған топта курсын 18. Кішкене жылдамдатамыз, сұрақ туған болса оқып береміз, бітіргендер болса. Ал екіншісі қамтылғының сәйкестігі.
Демек, нейрон иммунитет. Қабылдап алу үшін кім керек? Қабылдап алу үшін яғни донор. Қабылдап алу үшін. Қабылдап алу үшін. Қабылдап алу үшін. Яғни, Ал енді ондай болса, балалар, осы екі тапсырма жетер, иә, бүгінге. Жалпы бүгінгі сабағымызды қорытындылайықшы. Сонымен созылмалы бүйрек жетіспеушілігі деген не екен? Ал балалар, енді жалпы бүгінгі сабағымызды енді қорытындылайық, иә? Барлықтарыңызда ұялы телефон бар ма? Иә. Мен қазір сіздерге тақтаны ашып берем. Сол тақтадан кері байланыс жасайық, иә? Так, тақтаға қараймыз барлығымыз. Телефондыға мен сіздерге бағана чатқа ссылка жіберген, иә? Сол ссылкаға кіреміз барлығымыз. Ссылкаға кіргенде осы тақтаға көріну керек сіздерге. Көрінді ма бәріңіз? Иә. Не деп жазылып тұр? Бүгінгі сабақтан алған әсерлеріңіз қандай? Нені білдіңіз? Және нені білгіңіз келеді, иә? Енді осыған жауап жазамыз. Тез-тез кіреміз, да, жауап жазамыз. Астына өздеріңіздің аттарыңызды жазып ұмытпаңыздар. Біз көрейік, иә, мына жерде Алмат дейді. Алмат пока жазбады, атын жазып қойды. Иә, жалпы бүгінгі сабақтан алған әсерлеріңізді жазып, одан кейін барып өздеріңіздің аттарыңызды жазасыздар. Айдар, жазамыз. Не түсіндік, нені білгің келеді, нені білгің келмейді. Жақсы, батырмасын бастықтар қасындағы жерде. Бүгінгі сабақ өте күшті өтті. Бүйрек туралы көп мәлімет білдім дейді. Талдар Аружан жазыпты. Жақсы, өте жақсы, иә. Сабақ түсінікті болды, маған ұнады. Бүйрек жайлы көп мәліметтер білдім. Барлығыңызға көп рахмет. Сабақ өте қызықты өтті. Мен жақсы түсіндім дейді Айған. Жақсы. Шұбыла жазып жатыр. Жақсы. Өте жақсы балалар. Осылай жаза береміз, иә. Ары қарата мен өзім оқып жаңа. Жалпы бүгінгі сабақ түсінік қоя, бәрі түсінікті болды ғой.
Жалпы, бірінші топ бойынша активнылар, бізде үшінші топта өте көп екен, үшінші топ өте жақсы жұмыс жасаған бізде. Барлық тапсырманы жоғары деңгей бірінші орында отырды. Яғни бұл жерде қыздарға 5 деген баға қоямыз, 90, 85 қазір. Айғанымға 85 қойыпты, иә. Ахниет 90, Инабат 90, Тамирис 80. Аружан 70 дейді кішкене. Иә, кішкене төмен бағалыпты. Ал жақсы, балалар, олай болса біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Үйге тапсырмаға осы тақырып бойынша жалпы бүйрек трансплантациясы қалай жүргізіледі, донор қандай болу керек осы жайында кішкене эссе жазыңыз. Шығармашылық қабілеттеріңізге көрі бізге мысалы екі күнге берілген. Сейчас сравнение у нас с собой.